Армысыздар, эфирде Сара сөз. National Geographic атты әлемдік бренд бар. Біздің елдегі кабельдік желілер арқылы іздесеңіз, арнайы телеарналарын табасыз. Ғылыми жаңалықтар, түрлі тәжірибелер, тылсым табиғат, түрлі өркениеттер туралы қызықты дүниелер ұсынады. Біздің қазақта сөз бар ғой, атың барда жер таны желіп жүріп дейді. Оған және асың барда ел таны беріп жүріп деп қосады. Сол атына мініп алып, жер танып жүргендер түгелдерлік жаңағы National Geographic-те бас қосады. Сол брендтің қазақша нұсқасы бізге 6 жыл бұрын кірді. Теле нұсқа емес, арнайы журнал қазақ тілінде. Біздің сұхбат сол журналда тілге тиек ете отырып, еліміздегі экологиялық мәселелер тұрғысында өрбімек. Сұхбат беруші журналдың жауапты редакторы Айвын Шағалақ. Қош келдіңіз. Әбекенді біз бір-бірімізді көптен білетін шамалас адамдармыз, сондықтан әке тегімізді түгендемей-ақ тікелей сөйлесе берсек. National Geographic-тің қазақ нұсқасы туралы толығырақ баяндап берсеңіз, көрерменге кішкене бір ақпарат беріп өтсеңіз. Барлығы бірдей біле бермейді ғой енді шындығында. Жақсы, көп рахмет. National Geographic, бұл National Geographic қоғамы деген өте үлкен ресурс. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, оның телеарналары, журналы, балаларға арналған журналдары, сайттары көптеген үлкен. Бұның 134 жылға жуық тарихы бар үлкен қоғам. Сол осы осыдан өзіңіз айтып өткендей 6 жыл бұрын Қазмедиа Холдинг деген шағын компания осындай үлкен ресурсты әлемдік деңгейдегі сапалы ғылыми танымдық контент шығаратын журналын осы қазақ тілінде сөйлетсек деп талпынып, сол бағытта жұмыс істеп, лицензиясына қол жеткізіп, 2016 жылдың ақпанынан бастап Қазақстанға қазақ тілінде шығара бастады. Бұл журнал енді негізгі бағыты, негізгі мазмұны ғылыми танымдық бағытта. Бұл журнал 70%-дай негізгі орталық бас редакцияның өнімдерімен, қалған 30-35%-дайы осы жергілікті өніммен шығады. Бұл әлемнің 70-ге жуық елінде тура осы мазмұнда шығады, тура осындай шартпен. Қазақ тілі сол 70-ге жуық елде қазақ тілі шыққанға дейін бұл 37 тілде таралатын, қазақ тілі 38-ші тіл болып таралған. Енді мына жақында Россиядағы санкцияларға байланысты Россиядағы басылымы жабылып қалғандықтан орыс тілінде қазір жоқ. Сонда тамады көлемінде қазір осы қазақ тілінде ғана шығып атқан журнал. Жаңағыдай айтып өткендей, негізгі бағыты ғылыми танымдық болғаннан кейін аты National Geographic болғанымен, бұл жаратылыстану ғылымдарынан бастап ғарыштық технологияларға дейінгі аралықтағы барлық ғылымның салаларын қамтиды. Әлемнің түкпір-түкпірінен өздерінің ғылыми зерттеулерін жүргізетін авторлары, фотокорлары бар. Солардың материалдарын жазып, дайындап, дәйектерімен фото, бейнелі түрде осылай ұсынып отырады. Бірнеше тексеруден өтеді, авторлық құқықтары бар бәрі. Осы журналды біз қазір міне қазақ тілінде 6 жылдың жүзі болды, қазақ оқырмандарына ұсынып отырмыз. Бұл әрине интернетте қазір көп қой, әртүрлі материалдар, бірақ олардың көбінің сапасы, ең бастысы оның растығы, дәлдігі күмән туғызады. Қазір өзі оқырманға да қиындау болып кетті ғой. Мен айтамын, информация, ақпарат көбейген сайын оның шынайылығына көз жеткізу де кәдімгі жұмысқа айналып кетті. Тура айтасыз, дәл солай. Қазір ақпарат тасқыны көп, әркім өзі бір видео немесе тағы бірдеңелерді жазып түсіріп оны тарата береді өзінің арнасында. Олардың ақ қарасының шындығын, әлемнің жеті кереметі, бәленбай кереметі деп қазір көп видео бар мысалы. Бірақ олардың бәрі өзі барып көрмеген, ал оқырман, көрермен оның рас өтірігін дәлелдей алмайды. Ал мұндағы ең басты мәселе бұл әбден зерттелген, бұл бір ай немесе бір аптаның емес, жылдап жасалған зерттеулердің оқырманға ыңғайлап берілген танымдық нұсқасы болып есептеледі. Жаңа бір сөзді айтып қалдыңыз, әбеке, кешіңіз. Анау 70-те 30, сонда 70% ағылшын тілінен аударылу керек, және 30% өзің өнімдер болу керек. 70% журналдың контенті бұл National Geographic қоғамының өзінің қызметкерлерін дүниежүзі бойынша дайындаған контенті. Ұсынған материалдар. Олар әртүрлі. Ол елдерге немесе бір тілге, ұлттық ерекшеліктерге бағынбайды. Өздерінің
Бул таза жер жүзүндө, жер жаханда болуп жаткан проблемаларга ар элде шекара жок. Өз жагы кай элде кандай маселелер боюнча өзү зерттөөлөр жүргүзүп отур. Соларын bir жыл мурун алга карай жоспарлап, сол боюнча жүрүп отурат. Ар такырыбы белгилүү бир саланын маселени, проблеманы экологиялык маселелерди көтөрөт, немесе әлемдин жер жүзүнүн керемет жаукарларын көрсөтүп, эл танымаган, әл жүрт көрмөгөн кызыктарды ийинча халыкка жакындатып көрсөтүүгө тырышат. Энди айбын сиз ахпарат саласында көп жылдардан бери кызмет этип жаткан азаматсыз, мемлекеттик бухаралык ахпарат куралдарында иштедиңиз, мемлекеттик кызметте де болдуңуз энди билүүбүзчө. Энди баары бир канча айтканда окуусуз да жүргөн азаматтардын бир улуттук өзүмчүлдүгү болот го, калай дейт экен. Өзүмдүк көзсө, өзүмдүкү көрүнсө, жаңагындай өзүбүздүн улутка бир пайдасы тийсе деп турабыз. Сол тургудан алганда осы журналдын казакка берери кандай? Бул мына журналды әкелүүдеги де осы журналды әкелген жигиттердин басында турган жигиттердин максаты да, эң басты максаты да сол болгон. Осы биздин улутубузга пайдалуу дүйнө әкелсек деп. Бизде арине азыр интернет бар, бирок бизде калай деген менен энди азыр агылшын тилин билетин жаштарыбыз көбөйүп келе турго. Бирок негизги дени ауыл халкы агылшын тилин билбейт. Тил билмегенден кийин адамдын ақпарат алу мүмкіндіктері де шектеледі. Осы олқылықты толтыру мақсатында келіп отырған журнал, журнал негізгі, мысалы, бұл біздің ұлтқа не береді деген жаңа өзіңіз тікелей сұрағыңызға келгенде, достар одан. Бұл біздің ұлтымызға, біздің халыққа, біздің жастарымызға, жер біздің ортақ үйіміз болғаннан кейін, ондағы болып жатқан, әр түкпірінде болып жатқан түрлі экологиялық мәселелер, табиғи апаттар болсын, климаттың жылынуы болсын, шөлейттену болсын, оның бәрі айналып келгенде біздің бәріміз тұтас бізде болып отырған ауаға, жер жүзіне, атмосферамызға әсер ететіндіктен бүкіл проблема бізге ортақ екен, және осы жер жүзінің әр түкпірінде болып жатқан проблемалар біздің проблемаларды, олардың шешімдерін біздің азаматтарымыз да біліп, дүниетаным көкжиегін кеңейтіп отырады. Осы тұрғыдан алғанда бұл қосымша білім ретінде үлкен дүние деп есептейміз, және солай деп ойлаймыз, сол бағытта жұмыс істейміз. Және бұл жерде біз контент өзіміздің таңдау мүмкіндігіміз бар. Біздің өзіміздің ұлтқа, халыққа келетін жерімізге, немесе біздің менталитетімізге керекті дүниелер бар ма жоқ па соларға қараймыз. Соған орай сол контентті таңдап, соларды аударып, қазақ тілінде жатық дәлме-дәл беруге тырысып отырмыз. Осы тұрғыдан алғанда енді біздің ұлтымызға, жастарымызға журналдың негізгі берері ол әлемдік сападағы білім деңгейін көтеру, ол байыта түсу деп ойлаймыз. Баяғыда біздің бала күнімізде бір ән бар еді ғой, ортақ мекен жер шары төбемізде бір аспан деп бастайтын барлық ұлттың баласы. Достығымыз жарасқан. Осы тұрғыда бір мынандай сауал қойғым келеді, әбеке, жеке ойыңызды білгім келеді. Технология, бұл да ғылыми танымдық журнал ғой. Ғылым, технология дамып жатыр. Бір керемет қарқынмен дамыды деп айтсақ болады. Әрине, анау қырып жойып жүретін қарулар да дамыды, бірақ адамның игілігіне қызмет істейтін технологиялар да керемет дамыды. Бірақ осылардың барлығы табиғаттан бір қандай да бір үлес алады. Яғни бір кейде зиянын тигізеді әйтеуір. Суға болсын, жаңағы ауаға болсын, ағашқа болсын, топыраққа болсын деген сияқты. Осыған бір болды, енді осы дамыған жеріміз осы. Осыдан ары қарай дамымаймыз, тоқтайтын күш жоқ па? Сұрағыңыз енді бір жақты жауап беру қиын. Өзіңіз айтып отқандай, технологияның, ғылымның дамуы тым қатты қарыштап кетті. Осы жерде әл-фараби бабамыздың тәрбиесі берген білім адамзаттың қашауы деген сөзі ойға оралады. Өйткені ядролық қару, мысалы, қазір планетамызды күлге айналдыра алатындай қауқарлы деңгейге жетті. Мысалы, оны қолдану ықтималдығы да өте зор. Оны ойласаңыз, ұйқыңыз қашады дегендей. Осы тұрғыдан алғанда енді ғылым жаңа екінші жағы да бар. Ол біздің осы жер суымызды, тұрып жатқан жерімізді қалай ұсынақты игілігімізге жарата аламыз деген жағынан. Қазіргі ғалымдардың, әсіресе мына National Geographic-тің төңірегіндегі жүрген ғалымдардың көпшілігінің ғылыми зерттеулерінде негізгі мақсат осы көбіне. Біз табиғаттан көп ала бермей, оған да мүмкіндік беруіміз керек.
жанашырлыкпен карауыбыз керек. Өйткөнү биз оны мына жерден мүлдө мына жердин орманын отап жерсек, эртең экологиялык апатка ушурабыз мүмкүн. Ол айналып келгенде өзүбүздүн адамзатка, урпагыбызга зыян деген. Осы маселени негизги максат, негизги устаным ретинде устанат калымдар. Тек гана таанымдык эмес, ягъни маселелерди көрсөтүп солай отурган дүйнө бул. Бул жерде тек гана таанымдык эмес, таанымдык жагы онун биздин туруп жаткан жерибиздин, жер суубуздун, флора менен фаунабыздын кандай гажайыптар бар экенин көрсөтө отуруп, сол гажайыптарды сактоого биз нени жумулдуруубуз керек? Биринчи кезекте адамдар өздөрүнүн кылымдык технологиясын болмаса карапайым экологиялык маданиятын жетилдирүү аркылуу, сабатын ашуу аркылуу соларды солар менен сактоого умтулдуруу, соган шабыттандыруу. Негизги максат осу. Осман тагы да бир суроо койгум келет, абыке, ал мынау энди биз ар түрлүү акпараттарды окуп отурабыз го, мисалы там дамып кеткен, абдан жаңа турмуштук деңгээлде дамыган дейбиз го, мамлекеттерде азыр ошондой бир жаштардын, я болбосо бир козголстардын пайда болуп жатканын көрөбүз. Ал мынау өркениеттен кашып, жаңагы өркениет болгондо мынау адамый жаңагы турмуштук өркениеттен кашып, далада бир лашык тигип алып, табигат менен этене жакын болабыз деп жаткан козголстар бар. Бунун сыры неде? Түбүндө адам табигатка айналып келмейди ме барлыгынан баш тартып? Бул сурагыңыз да энди кызык. Буган да бир жак жооп берүү кыйын шыгар, бирок адам ошо топурактан жаралгандан кийин топуракка кайтат деп жатабыз го энди. Каланын кымкыйут шаруасынан кээде шаршайбыз. Сиз де мен де кээде Кудайдын кутту күнү айбоосунун баарын тарк этип барып, калаң четине анау силетиге ма бир жерге барып жатсам го деп чатыр куруп. Бул ар кимдин боюнда болотун табигый дүйнө деп инстинкт сыякты. Сондуктан энди дал солай бүкүл адамзат баарынан баз кешип кайтадан табигатка оролуу кыйын шыгар. Бирок түбү эгер мына жахандык жылымык немесе жана биздин экологияга тийгизип жаткан асерлерибизди бүкүл дүйнө жүзүнүн халкы таза түсүнөтүн болсо, көзбен көрүп сонун түсүнөтүн болсо, мүмкүн акырындап кичине мүлдө алчактап кетпесек те, жанагы өзүбүздүн экологиялык маданиятыбызды дамытып, табигат менен этене өмүр сүрүүгө карай бой буратын мейлинче зыянымызды тийгизбей өмүр сүрүүгө сондойго бет алатын чыгарбыз деген үмүт бар. Мисалы энди карап отурсаңыз, бир гана мисал, мен сиздин журналды коюп койгон экенсиздер көрүп, мисалы биздин ушу жакындагы наурыздагы санымыздама биз Индонезия тууралуу материал чыкты. Ява аралдары сууга кетип бара жатканы тууралуу. Ан жерде энди карап отурсаңыз, окудум. Сүрөттөр бар, видеолор бар. Тутас бир үлкөн ауылдар кара жери жок, бир бири менен суудун үстүн кешип бири менен салай жүр. Кара жери жок. Жерлейтин бейтин, жерлейтин адам кайтыш болсо жерлейтин жери жок. Бул энди мындай жагдайларга карап, адамзат ойлонуу керек шыгар деп ойлойбуз. Я мен де окугам, чет жагылап сол журналда чыккан дүйнөсү азыр оюма келип отуруп, бизде да мына анда Кудай өзү кеширсин, адам болгондон кийин өлмөй турмайды. Жаңагы зират салуу маселеси бар. Биздин казактын бир эрекше улуттук эрекчелиги деп ойлойм. Кала болуп кеткен зираттар көп. Мен айтам, бул түбү үлкөйө берсе, үлкөйө берсе адамдар туратын жер калбайтын чыгар бизде деген сыяктуу. Жакшы, Абеке, энди мынау Абай жолунда бар го, Кунанбайдын жанагы Бөжөй, Байсал, сүйүндүктөргө карап отуруп, жанагы Кодар сумунун кылыгы сырт элге барганда менин бетиме салык болсо, өз ишимизге келгенде, өз келемизге келгенде мына турган баарыбыздын бетимизге салык деп бир жанагы кәрине минетин жери бар го. Аны айтып отурганым, өзүбүзгө келсек, өз экологиябызга келсек, өз кезегибизге карай ойлосок, биздин элдин мынау экологиялык индекси азыр кай шамада? Биз энди сәл әрден бассам, мисалы біздің енді қазақ халқының өзінің ұлттық мәдениеті экологиялық мәдениеті болды. Біз кезінде табиғатпен етене өмір сүрдік. Жай ғана жаз жайлау, күз күзеуде, көктеуде отырғанымыздың өзі табиғатқа мейлінше зиянды, қысымды азайту болатын. Ауылдың маңайында жаңағындай көк тақыр қылмай аударып көшіп отыру, жай ғана күнделікті тәлім тәрбиеміздің өзінде көкті жұлма,
құсты атпа деген сияқты. Иә, иә. Обал сауапқа қатысты төңірегіндегі тәрбиеміздің өзі ол біздің ұлттық экологиялық мәдениетіміз еді. Біз содан белгілі бір кезеңдерде, белгілі бір себептермен даму формацияларында кішкене азыраңқырап қалдық. Қазір мысалы енді 90-шы жылдардың қиындықтарынан өттік. Ол кезде экология тұрмақ байтал түгіл бас қайғы болып кетті дегендей. Сондай-сондай замандардан өттік. Енді оның бәрі біздің әр ұлттың даму сатысында болу тиісті дүниелер шығар. Бірақ енді қазір мысалы экологиялық API деген бар, экологиялық тиімділік көрсеткіш дейді екен. Сол 2016 жылғы бір есебінде Қазақстан сол бойынша 60-70 орындарда отыр екен. 20-шы жылғы бір көрсеткіште 80-нің шамасында депті. Керісінше кері кеткендей көрінеді. Бұл оның алдында әрине Еуропаның алдыңғы қатарлар елдері, Норвегия сияқты елдер, Дания сияқты елдер алдыңғы қатарларда тұр. Бұл нені білдіреді? Бұл біздің экологиямызға көбірек көңіл бөлу керектігін білдіреді. Өйткені жаңа көрсеткішті өзі жайған экологиямыз ол көптеген факторларды қамтиды да, сол айналып келгенде ұлттың, тұтас мемлекеттің, қоғамның экологиялық көрсеткіштерін әлеуетін, жаңағыдай әл-ауқатына қатысты дүниелерді көрсетеді. Сол тұрғыдан бірнеше көрсеткіштерден құралады екен. Осы тұрғыдан алғанда жаңағыдай отырған орнымыз енді 180 мемлекеттің жуан ортасына таяу тұрды. Сондықтан бұл төңіректе мәселе көп бізде. Әрине бізде жаңағыдай экологиялық ұйымдар, үкіметтік емес ұйымдар бар экология мәселесімен айналысатын. Бірақ жалпы халықтың ауылдағы еңкейген баладан бастап еңкейген кәрімізге дейін ұстанатын дүниелер көп. Өйткені біздің Қазақстанның да жері шөлейттеніп бара жатыр. Топырағымыз эрозияға ұшырап жатқан жерлер бар. Су тапшылығы үлкен мәселеге айналып келе жатыр. Мысалы оңтүстік өңірлерде өзендеріміздің көбі трансшекаралық. Олардың басында басқа елдер отыр. Бізге келіп жатқан судан қысылып жатырмыз дегендей. Осының бәрі біздің табиғатқа кәдімгі үлкен қысым тудырып отыр. Оған қосымша біздің енді жаңағы жер пайдалану мәдениетіміз соның бәрі кішкене ақсап жатыр дегендей. Осы тұрғыдан алғанда енді біздің өз экологиялық мәдениетімізге көбірек көңіл бөлетін нәрселер көп. Өзге ұлттардан үйренетініміз көп. Бір ғана жапондардың өзі миллиондаған халық бір қалада тұрып, тап тұйнақтай, тап таза өмір сүреді мысалы. Кішкентай ғана арал. Ал біз мынандай алып жерде отырып, біз төңірегімізді дұрыстай алмайтын жағдайларымыз бар да мысалы. Бұның бәрі айналып келгенде экологиялық мәдениет, ауыл экологиялық мәдениет осындай қосымша бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, мерзімді басылымдар арқылы, телеарналар арқылы көбірек насихатталуы тиіс. Ағартушылық жұмыстар көбірек керек бізге. Өйткені бұл өзіміздің ертеңгі өмірімізді. Мен сіздердің журналдарыңызды былай әлгі мұқабасынан бастап, енді ол халықаралық өзі жаңағы бастапқы брендтің өзінің талабы шығар. Барлығы сапалы, ішіндегі материалдар да сапалы. Соны қарап отырамын, жақында осы өзіміздегі экологиядан шығады, мына киіктерге байланысты бір үлкен дау туды, екі тарап болып дауластық. Мен өзім ондай дүниелер көп араласа қоймаймын, бірақ сыртынан бағып қарап отырамын. Сонда мынау киік туралы жақсы мақала да шықты сіздердің журналдарыңызға. Соны енді былай ойлағанда мен өзім жай журналистімде осы елдің мемлекеттің адамы есебінде бір жағынан шаруалардікі де дұрыс секілді, жаңағы киік тым көбейіп кетті, кішкене ептеп аулап азайтқан жөн деген сияқты. Оларды да бір қолдап көрсе. Екінші жағынан қарап отырсаң, әлгі өзі бөкендей сұлуаңды мен көрмедім деп баяғыда сәкенді айтатын мынау қалай жаңағы мөлдіретіп, көзін мөлдіретіп атып аулап жойып жіберуге болады. Ол да мәселе, ол жақ та тарады. Бірақ нақты бір ойға келген жоқ. Сіздің пікіріңізді білсек. Иә, киік мәселесі шынымен біздің қоғамды екіге жарды. Кәдімгідей үлкен дау туды. Жаңа айтып отырғанымыздай шаруалардың да уәжі өте орынды. Өйткені кім жақсы көреді егер оның ертеңгі бала шағасының нәпақасы деп өсіріп отырған егінін шөбін шабындығын таптап кетіп жатса мысалы түк қалдырмай алдыңғы жылғы қуаңшылықты ескерсек мысалы бұл бір жағы. Екінші жағынан бұл киік бұл осы атам заманнан бері ежелгі дәуірден бері келе жатқан осы жердің жаратылыс иесі, тіршілік иесі дегендей. Енді бұның әрине бұл мәселе бір ақ күнде туған жоқ. Ол біртіндеп осыдан екі жыл бұрын бұның
алғашқы белгілер айтылы бастаған кезде, бірақ мән бермеген тұстар болды. Енді ол жерде үкімет, тиісті органдардың мән бермеген кездер болды. Енді оған бойламай қояйық, бірақ біз енді National Geographic журналының осы табиғат, жаратылыс табиғаттың жаңағы аң құсы туралы, табиғат сақтау туралы жазып жүргендіктен бізде өз пікіріміз мынаған сайды. Бұл енді біздің пікіріміз емес, жаңағы мысалы Сәкен Ділдахмет, тағы басқа да жаңағы зоология институты, Сәкен Ділдахмет секілді белсенділер экологияның саласындағы зоология институты сияқты институттар бұған тартылды. Сонда ғалымдардың ойлары, бәрі пікірлері айтылды. Бірақ бір нәрсе ескерілмеді. Бұл киіктердің саны, әрине, ол көбейіп кетсе, жаңағы шаруа жағында зиянын тигізіп жатса, ол белгілі бір деңгейде реттелу керек. Ол жаңағыдай масын атып азайту бола ма, жоқ, басқа да жаңағыдай мысалы шаруалардың мысалы ана шопан ата қауымдастығы ұсынғандай, бұл киіктерді бір белгілі бір деңгейде қайырмалап басқа өңірлерге қарай ығыстыру керек па деген сияқты, сондай сол тұрғыдан болу керек па, осы жағы кішкене жете айтылмай қалды да, мысалы сол жағына мән берілмеді. Мүмкін сондай дүниелерді көру керек шығар еді. А бірақ басты мәселе мынадай болды. Киіктердің саны жеткілікті деңгейде, жаңағыдай реттейтіндей деңгейге әлі жеткен жоқ деген пікір басым болды. Өйткені киіктер өзі табиғаты сондай, әп сәтте қырылып қалатын талай рет көрдік. Ол жай бір 10 шақты бас емес, 200-300 деп 300 мыңға дейін барып жаңағыдай қырылып қалатын көрдік. Сол тұрғыдан алғанда бізде сосын киікті соңғы 20 жылда толыққанды зерттеу жүргізілмеген. Мен киік мәселесі туындаған кезде қарадым. Сонда онда да жаңа бір кісі тауып берді. Атында атай кетейін, жаңа Алмасбек Садырбаев. Ол кісі 1982 жылы шыққан кітап тауып алыпты. Фадеев, Слуцкий деген ғалымдар, зоология институтының ғалымдары киікті сонау 40-шы жылдардан 50-60-шы жылдарға дейін аралықта түгел зерттеген екен. Ондай зерттеу жоқ бізде. Кейінгі жылдарда қандай болды, бұлар табиғаттың несіне қалай бейімделіп жатыр, осындай зерттеулер бізде жоқ мүлде. Оны жүргізбеді. Мысалы, ішің ашиды, жаңағы өзіміз көбіне күлеміз, мысалы Африка елдеріне. Бірақ Африка елдері қазір осы өзінің жаңағы аң құсын негізгі байлық ретінде танып, түсініп, соларды арқылы, туризм арқылы, саяхат арқылы пайда табатынын түсініп, соған қазір ұлт болып жұмылып жатыр да. Мысалы, бір ғана ана антилопа гну деп айтып атады ғой. Соны олар әрине шетелдік ғалымдардың қатысуымен бастан аяқ зерттеп шыққан. Бұл осындай аң жақсы, жарайды, ал оның табиғатқа қандай табиғаттың азық түлік тізбегіндегі мән маңызы қандай, ол қандай рөл атқарады деп соны түгел зерттеп шыққан. Сөйтсек бұл гнулар көбейген кезде кейбір басқа аңдар азаяды екен, жаңағыдай шөпті тықырлап жейтін кейбір аша тұяқтылар азаяды екен. Бұлар азайған, бұлар көбейген кезде жаңағы басқа бір аңдар азаяды екен да, көбейеді екен да, солармен бірге жүретін. Оның табиғатқа жаңағыдай айналымы кәдімгідей әсері бар екен. Шөп тықырланса жаңағыдай өрт азаяды екен. Өрт азайса ағаштардың көбірек өсуіне мүмкіндік туады екен. Жеміс молырақ береді екен. Жеміс көбейсе ол басқа аң құстардың көбеюіне әсер етеді. Сондай бір тізбек бар да, а бізде мұны зерттеген ешкім жоқ. Киіктің жақсы, киікті бәріміз қазақ о бастан киелі аң дейді, бағалаймыз. Бірақ киіктің осы біздің ұлы даладағы, біздің қазақ жеріндегі оның рөлі, маңызы қандай? Осы табиғаттағы оның алар орны қандай? Осы мәселе нақтылап айтылған жоқ әлі күнге дейін. Енді мынау киік бір мәселе ғана ғой. Не болса да былай енді адам есебінде ойымыз кез келген мәселені гуманды түрде адамгершілік мәселесімен шешілгенін қалайсың ғой. Жаңа өзіңіз де әбеке сөзіңізді айтып өттіңіз. Бізді жалпы осы мынау экологияны зерттеу, жүйелі зерттеу аз секілді көрінеді. Қысқа ойыңызды айтсаңыз. Иә, расымен де бізде жүйелі зерттеулер аз. Жаңағы киік мәселе шыққан кезде де бір шетелдің грантымен осыдан 3-4 жыл бұрын өзіңіз де білетін боларсыз, 15-ші жылдары ма бір зерттеулер жүргізді. Оның өзі сондай кешенді емес. Оны зоология институтының ғалымдары да былай шет жағасын айтты, толыққанды болмаған. Әрине бәрі тірелетін жаңағыдай ресурстың жетіспеушілігі дейді. Қаржыға келіп қаржыға тіреліп жатады. Енді өзіңізде тағы да сөзіңізден аңдап отырмыз, африка елдерінде кәдімгі
жаңағындай осындай ұлттың байлығына айналдырған соны экотуризмді дамыту мәселелері бар. Бізде бір экотуризмге байланысты соңғы жылдары әдемі дамып келе жатқандай көрінеді. Жаңағындай экотурлар шығып, сондай бір белсенді азаматтар шығып, дегенмен кейде кейбір мәселелерді қолдану шықтыратындай да жағдайымыз бар секілді. Анау белсенді жазатын азаматтарды жиып апарып, бір жаңағындай экологиялық аймақтарды жаңағы экологиясы жақсы аймақтарды бір қандай да бір үлкен дауға ластырып жатады. Мен Бозжыраны айтып отырмын. Мысалы Маңғыстаудағы киелі керемет ғажап мекендер туралы қалың қазақтың құлағдар бола бастаған енді жете түсіне бастағаны осы соңғы 2 жылдың ғана көлемі секілді. Алдында бұрындар назар аудармайтын. Осыған қалай қарайсыз? Экотуризм ғой енді. Расында да ана әр нәрсенің бір қайыры бар дейді ғой. Бізге осы пандемия әсер етті. Соң кезде осы өз еліміздегі ішкі туризмге пандемияның үлкен ықпалы болды. Сыртқа шыға алмағаннан кейін бәріміз өзіміздің өлкетанушылықпен айналысып кеттік. Бұл үлкен жақсылығы болды. Өз басым солай ойлаймын. Рас, бізде де жаңағындай бұл жалғыз экология мәселесіне қатысты емес. Басқа да салаларға қатысы бар. Жаңағындай бір популизмге салынып, бір кейбір нәрселердің бұрыс бағытқа түсіп кетуіне жаңағындай осындай әсер етушілер бар, болады, ондай енді ондай ылғи да болатын шығар. Жаңағы Бозжыра мәселесі де сондай, ол жақ енді жаңағы өзіңіз айтып өткендей көп төңірегінде дау болды. Иә, салынуға тиіс қонақ үй салынбай деймісіздер, кейін шегінген сияқты болып жатыр. Бұл жерде National Geographic-тің де фотографтары келіп көріп өздерінің пікірлерін айтқан екен. Мәселен, менің де өз ойым, жеке ойым, бұл жерде мүмкін біз әлі дайын емес шығармыз жаңағындай. Өйткені расымен де біздің жаңағы экомәдениетіміз, өзіміздің ішкі экологиялық, әр адамның халық ретіндегі экологиялық мәдениет өспейінше біз айналадағы табиғатымызды дұрыс сақтай алмаймыз. Оған мысалы жаңағы осы көбей тұздың өзі де мысалы. Көбей тұз дегенді естіп едік осы бір жыл бұрын. Бәріміз тұрақ саптық, төңірегін мысалы ластап жібере жаздадық. Бұл ластау дегеннің өзі, біз әрине барып суретке түсеміз, қызық көреміз, бірақ біз барғанымыз арқылы ол жүрген жерімізбен, жаңағы машинамыздың дөңгелегімен немесе шашқан қоқысымызбен пластикпен жерге үлкен зиян келтіретінімізді ойлауымыз керек та осы. Сол жағы үлкен мәселе. Біз осыған күш салсақ, өйткені Бозжырада мысалы жаңағыдай қонақ үй салсақ ол жаққа халықтың ағылатыны түсінікті. Бұл ол қысым ескерілді ма? Оның жаңағындай табиғатқа келетін зияны, оларды зиянын мейлінше залалсыздандыру жағы ескерілді ма? Осы жағы ескеріліп барып салынатын болса, оның бәрі әрине дұрыс деп ойлаймыз. Мүмкін алдағы уақытта соған келетін шығар мүмкін. Мен асықпаған дұрыс деп ойлаймын, өйткені бүкіл әлем қазір пластик секілді ластанудан зардап шегіп отыр. Экомәдениет туралы айтып отырмыз ғой. Жалпы экомәдениет ол енді Бозжыра, я болмаса жаңағы осы маңайдағы көлдер, көлсай, осындай белгілі жерлерге ғана емес. Жалпы біздің мынау ұлттың экологиялық мәдениетін көтеруге сіздердің журналдарыңыз болсын, бұқаралық ақпарат құралдары болсын, қандай үлес қосып жатыр және қосу үшін не істеу керек деген ойыңыз? Өте маңызды мәселе. Біздің алдағы кезеңдегі бүкіл халық болып осы экомәдениетке көңіл бөлуіміз керек. Өйткені пластикпен әлемнің, біздің Қазақстанның қалай ластанып жатқанын зерттеп жатқан ешкім жоқ. Бірақ дамыған көп елдер, мысалы соның ішінде National Geographic, мысалы Үндістанда, Европада көптеген зерттеулер жүргізген. Мысалы бір ғана Үндістанның өзінде, мысалы Ганга өзені арқылы теңізге жылына 6 метрикалық тонна пластик ағып қосылады екен. Бұл арнайы зерттеудің нәтижесі. Ал оның жаңағы өзенге түспей жан жақта орманның арасында, шөптің арасында шашылып жатқаны қаншама. Ал пластик деген нәрсе бұл ыдырап, толық ыдырап кету үшін 400 жылға жетеді екен. Қазір міне жаңағы теңізге түскен пластиктер арқылы өзенге түскен пластиктердің олар ыдырағанда да бір белгілі бір планктон секілді деңгейде ғана ыдырайды екен. Қазір мысалы акулалардың, киттердің, балықтардың ағзасынан осы өкпелерінен соңғы зерттеулер көрсетіп жатыр пластиктің шығып жатқанын. Ал бұл біздің
Егер қазір демек, бұл біздің адамның ағзасында да жүрген болуы мүмкін. Мысалы. Ал оның зияны қандай? Біздің ұрпаққа зияны қандай болады? Ол әлі зерттеліп толық дәлелденген жоқ дегенде. Мысалы. Осы тұрғыдан алған кезде экологиялық мәдениет өте маңызды. Мысалы, біздің журнал болсын, жалғыз National Geographic журналы ғана емес, басқа да білеміз енді осы салада істегеннен кейін мемлекеттік тапсырыс аясында экологияға экология мәселелеріне мемлекеттік басылымдарда материалдар шығарылып жатады. Экологиялық ұйымдар бар, түрлі іс-шаралар өткізіп жататын. Бірақ оның бәрі жеткіліксіз. Халыққа экомәдениетті қызықтырып, оны қызықтыратындай, өзін соған мүдделі болатындай деңгейге жеткізетіндей бізге көп жұмыс істеу керек әлі деп ойлаймын. Рахмет. Сұхбатымыздың соңында таяқ болған секілді, Айбын мырза, мынау National Geographic журналының жаңағы қазақ ғалымдарына қанша үлес беріп отыр, қазақ ғалымдарының зерттеулері қаншалықты жарыққа шығып жатыр. Осы жерде өкінішке қарай бір нәрсені мойындауымыз керек. Бізде осы National Geographic-ке мысалы жазуға ынталы ғалымдарды табу қиын. Өйткені бұл жерде енді біздің ғалымдарға бір тас атқым келмейді, бұл талаптарға да байланысты. Мысалы, National Geographic-тің ғылымға, жаңа ғылыми зерттеулерге қоятын өзінің мықты талаптары бар. Және олар жыл сайын National Geographic қоғамы өзінің гранттарын бөледі. Әлем бойынша 40-қа жуық грант бөледі. Ол гранттардың көлемі жаңадан бастап жатқандарға жаңағыдай 20 мың доллардан бастап 100 мың долларға дейін барады. Соны әлемнің көптеген ғалымдар жан жақтан өзінің жобаларын ұсынып, соны ұтып алып, соның негізінде жаңағы зерттеулерін, жаңағы Ганганың пластигі болсын, пластик болсын, ормандар болсын, бәрін сондай гранттар арқылы қаржыландырып зерттеп отыр. Бұл бір жағынан тәуелсіз, екінші жағынан олар емін-еркін қимылдап, зерттеулерін толыққанды айналысып, мүмкіндік береді. Өкінішке қарай бізде ондай ғалымдар жоқ. Тек бір жылдары Карл Байпах марқұм ағамыз осы грантын ұтып алған, ол кісінің археология жағынан. Сондай бір екі кісі ғана бар, одан кейін бұндай National Geographic-тің грантына қатысқан ғалымдар жоқ. Біз енді мейлінше тартып оларды қазір осы уақытқа көбірек күш салып жатырмыз. Зоология институтымен тікелей жұмыс істеуге тырысып жатырмыз. Бірақ білмеймін, неге екенін білмеймін. Енді біздің ғалымдарымыз сол зерттеулерін жарыққа шығаруға аса көп құлықты емес. Немесе кейбір талаптарға жазусыз жағына кішкене ақсаңқырай ма, мұқият емес дегендей сондай бір мәселелер бар сияқты. Бірақ біздің негізгі мақсатымыз осы, негізгі мақсатымыз осындай Қазақстанның өз ішінен жазатын сторителлинг деген жанрлар бар. Сол бағыттарда зерттеулерін жүргізетін, жаза алатын ғалымдар көбірек шықса деп сол бағытқа қазір күш салып жатырмыз. Арманымыз да осы негізгі. Рахмет, Айбын мырза. Мынау келіп ой пікірлеріңізбен бөліскеніңізге, біздің шақыруымызды қабыл алғаныңызға рахмет. 134 жыл тарихы бар екен, әлем бойынша 46 миллион оқырманы бар екен. Бұл журналдың қазақ нұсқасы да өміршең болсын деп тілейміз. Көп рахмет. Сіздерге де көп рахмет. Бұл журнал енді соңын бір ауыз айта кетейін. Мына сіздерде тұр, мына жерде. Иә. Мына жерде Қалихан деген ағамыз. Мынау 51-ші жылы түсірілген сурет. Иә, иә, мен көрдім. Гималай асып босып кеткен қазақтардың проблемасын ең алғаш көтерген басылымдардың бірі деуге болады. Әрине, жаңағы неге Кашмирге барған қазақтар туралы сол жерде жазған, ол ақпараттар болған, сол ақпараттарды естіп, осы National Geographic-тің журналисі арнайы барып, Кашмирге бір жыл сонда тұрып, қазақша үйреніп, бүкіл мына кісілердің 400-ге жуық адамның қалай Гималайдан, Қытайдан бері қарай қанша қалай босқандарын, биік таудан қалай асқандарын, жолда қалай қырылғандарын бәрін жазып, алғаш 1951 жылы осы жарыққа шығарған, әлемнің назарын аударған да осы National Geographic деп өге болады. Иә. Алғашқылардың бірі болып. Бұл да бір үлкен нәрсе. Бұның жаңағы айтып отырғандай тарихы бар, бүкіл архиві сақталған, бәрі электронды түрде. Онда да қазақтар туралы одан әрірек 1928-30 жылдарға кейбір деректер кездеседі қазақтар туралы. Осының өзі үлкен ресурс. Егер зерттеймін, қараймын деген адамдар болса, біз әрдайым ашықпыз, көп дүние табуға болады деп ойлаймыз. Қазақтың дүниетанымын кеңейтетін.
Рахмет, Тәбеке. Қадірлі көрермен, бүгін бізде қонақта болған National Geographic журналының қазақ нұсқасының жауапты редакторы Айбын Шағалақ. Сара сөзді тыңдап, салмақты ойларға құлақ түрер жүріңіздер. Амандық болсын.